Сәлеметсіздер ме оқушылар? Жамбыл ауылындағы номер 2-ші орта мектебі. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз периодтық жүйедегі орны бойынша химиялық элементтердің сипаттамасы. Оқу бағдарламасына сәйкес, оқу мақсаты периодтық жүйедегі орны бойынша химиялық элементті сипаттау. Сабақтың мақсаты үй тапсырмасын пысықтауға арналған тапсырма. Менделеевтің периодтық жүйедегі көлденең қатар қалай аталады? Менделеевтің периодтық жүйедегі тік жатқан қатар қалай аталады? Периодтық заң дегеніміз не? Изотоп дегеніміз не? Атом құрылысының моделін ұсынған кім? Атом ядросының құрамы. Химиялық элементті мынандай ретпен сипаттайды. Бірінші, элементтердің химиялық таңбасы және аталуы. Екінші, Менделеевтің периодтық кестедегі элементтің орны, оның ішінде реттік номері, период және топ номері, негізгі немесе қосымша топшада орналасқаны жайында. Үшінші, химиялық элементтің атом құрылысы, оның ішінде ядро зарядын, протон, электрон, нейтрон санын, электрондардың энергетикалық деңгей бойынша бөлініп орналасуын. Төртінші, берілген элемент атомы түзілетін жай заттардың қасиеттері, металдық, екідайлы, бейметалдық, сонымен қоса валенттілігін. Бесінші, жоғарғы оксидтердің, оған сәйкес гидроксидтердің формулалары, жоғарғы валенттілігіне сай қосылыстарының сипаттамасы, негіздік, қышқылдық, екідайлы. Алтыншы, элементтердің ұшқыш сутек қосылыстарының формуласы. Оған мысал ретінде біз калий элементін алдық. Калий элементі. Химиялық таңбасы аталуы. Калий латын әрпімен жазылады. Калий химиялық элементтің периодтық жүйедегі орны. Калий элементі төртінші үлкен периодта, бірінші негізгі топшада орналасқан. Реттік номері 19, салыстырмалы атомдық массасы 39. Атом құрамы және құрылысы. Калий элементі 19 протоннан, 20 нейтроннан, 19 электроннан тұрады. Оның электрондық формуласы төртінші периодта орналасқандықтан 4 деңгейден тұрады. 2, 8, 8, 1 электрондармен қапталған. Қасиеті валенттілігі. Калий нағыз металл, валенттілігі 1-ге тең, тұрақты. Оксид, гидроксид қосылыстарының формуласы. Калий оттегімен әрекеттесіп негіздік оксид түзеді, калий 2O. Калий сумен әрекеттесіп калий гидроксидін түзеді, сілті, калий OH. Алтыншы, элементтердің ұшқыш сутек қосылыстарының формуласы. Ұшқыш сутекті қосылыс түзбейді. Бірінші тапсырма. Элементтер берілген, химиялық элемент және оның таңбасы. Сипаттамасын толық жазу қажет. Элементтің периодтық кестедегі орны, период және топ номері. Химиялық элементтің атом құрылысы, металл немесе бейметалл. Оттекті қосылыстарында жоғарғы тотығу дәрежесі, гидроксидтерінің формуласы және сипаттамасы. Элементтің сутекті қосылысының формуласы. Екінші тапсырма. Мекен жайын тап әдісі. Бірінші топ қыздар, екінші топ ұлдар. Бірінші топ бойынша бұнда берілген дескриптор элементтердің периодтық жүйедегі орнын атай алады. Жоғарыдағы мысалға қарай отырып, периодтық жүйедегі орны бойынша сипаттама жазасыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.